Бүгін Қытайдың Шанхай қаласында Азиядағы өзара іс-қимыл және сенім шаралар кеңесінің кезекті саммиті басталды. Халықаралық жиын көршінің отына өшіккен өз сақалын өртейді деген қазақ нақалымен ашылды. Қазақтың астарлы сөзін Шанхайға жиылған бірнеше мемлекеттің басшылары мен саясаткерлері бүгін Қытай төрағасы Си Цзиньпиннің аузынан естіді. Мәртебелі де маңызды саммиттің бұлайша басталуы заңды да, өйткені Азиялық кеңесті құру идеясын осыдан 22 жыл бұрын біздің президент Нұрсұлтан Назарбаев көтерген болатын. Азиядағы өзара іс-қимыл және сенім шаралары 4 жылғы кеңесінің төрағасы Түркия еді. Енді Қытай Халық Республикасы қалыда отыр. Жиында сөз сөйлеген Қазақ президенті жаһан құндылықтарының жылдам өзгеріп бара жатқанын айтты. Төзімсіздік, агрессия, терроризм мен экстремизм, бір сөзбен айтқанда, бұрын бұғып жатқан қауіптер жылдам бас көтеріп бірден бірге таралып барады. Глобальный кризис, в который мир вошел 6 лет назад, никуда не делся. Жаһан осыдан 6 жыл бұрын тап болған дағдарыс ешқайда ұшып кеткен жоқ, қайта тереңдеп барады. Бір саладан екінші салаға өтіп жатыр. Қаржылық, экономикалық, саяси, әлеуметтік, тіпті мәдени, рухани салаларға ауысып барады. Бұл дағдарыс бейбітшілікті дамытудың көне тәсілінен қалған барлық тараптың дағдарысы. Бұл дағдарыс жүйелі түрге көшкен тұтас өркениеттің дағдарысы. Сондықтан бізге Азия мемлекеттеріне континенттің бейбіт түрде дамытумен өзіміз айналысуымыз керек. Бұл мәселеде Азиядағы қауіпсіздік және даму ұйымы маңызды құрал бола алады. Осы кеңеске мүше мемлекеттердің көшбасшыларын бұл ұсынысты кері шегермей жұмыс істеуге шақырамын.